Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Шығыс Қазақстан облысында да ашылып жатқан әлеуметтік нысан көп. Бүгін Семейде Назарбаев зияткерлік мектебі мен спорт академиясы қатар пайдалануға берілді. Ал облыс орталығы Өскеменде кемтар балаларға арналған оңалту орталығы ашылды. Нәтижесінде өңірдегі жүздеген баланың сапалы білім алып, кәсіби спортшылардан тәлім теріп, бастысы денсаулықтарын жақсартуына мүмкіндік жасалды. Семей қаласында бүгін қос қуаныш 720 балаға арналған Назарбаев зияткерлік мектебі Қарағайлы жаңа шағын ауданында ашылды. Жаңа оқу ордасына оқушылардың озық ойлы, терең білімді болуына барлық материалдық жағдай жасалған. Пән бөлмелерінен өзге нанотехнология, өнер, робот техникасына арналған кабинеттер, акциялы спорттық аумақ бар. Жаңа спорт академиясының ашылуымен аймақ спортшылар жаңа кезеңге қадам басты. Академия құрамына балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі және 200 орынға есептелген интернатпен күрес залы кіреді. Академияға жыл сайын 10 және 18 жас аралығында спортқа бейім жеткіншектер іріктеліп қабылданды. Әлі біз олимпиада шыңдарын және де әлемдік азиялық шыңдарды бағындыруға осы жерден атсалысамыз. Бізге мұнда барлық жағдай жасалған. Бұл жүріп тұру қиын балаларға арналған оңалту орталығы облыстық парыз қорының қаржысына ашылған жаңа мекемеде 100 бала денсаулықтарын оңалтып үздіксіз білім алады. Бұл жерде жаңыз мен атан емес, менен басқа да ата-аналар көп. Қазір осындай ауру балалар, ДЦП-ға шалдыққан балалар көп. Осындай жақсы не жасап бізге жаттықтыратын нелер бар. Өте қуаныштымыз осындай нелерге. Мына мектепте біздің балаларымыз орта мектепте басқа балалармен бірге болып оқиды. Но бірақ та осы жердің ішінде болашақты өмірге маман алады. Мектеп интернат ретінде ашылған мекемеге ата-аналар балаларын қалдырып кетуге де болады. Ең негізгісі түрлі оңалту жаттығуларына қатысу үшін бұрынғыдай тасымалдамайтын болды. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Болат Көкенайұлы, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.